Pam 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 para pa pare. Pam para pa pare pam pam. Сәлем, сіздермен бірге Майнкрафт арнасы. Достар, мен сәлем, достар, менің қасымда Нұрхат. Амандасып қой. Сәлем, достар. Достар, мен бүгін қандай видео түсірді ойласаңыздар, мен Нұрхатқа үй сыйлайтын боламын. Міне, осы қып-қызыл, міне, үлкен осы қызыл үйді Нұрхатқа сыйлайтын боламын. Мінекей, мен сіздерге қазір оның ауласын, ішін, иә, ауласын, ішін, бүкіл жерін сіздерге көрсететін боламын. Ең бірінші мына сарай сияқтыдан бастайын. Мына, бұл енді оның сарайы деуге де болады. Егер сенің малың болса, мына шөбің, сандығың, сондай заттарың, в общем. Мынау оның, міне, такие заты ма, пеші, мынау тамақ ішетін жері типа. Иә, ал мына жер оның бассейні, міне, үлкен бассейн. Мен осыны енді Нұрхат деген досыма сыйлап жатырмын. Мынау енді не зат мынау? Өзім де білмеймін, құстың зат екен. Не екен? Жаңбыр жауғанда ішетін. Е, әйтеуір мына жерде бірдеңе істейтін жер әйтеуір. Түсінбедім. Мынау енді күнге қыздырынатын жер екені белгілі шығар. Так, мынау енді қарап тұрсаңыздар, мынау мен былайынан үйінің арт жағы да керім екен, қарап. Енді ішін көрсетейін сіздерге. Ема, мына жақ кухня. Кухня ғой, бля. Қарбыз сияқты. Иә, қарбыз ғой тут. Епа, мынау шкафтарың, міне, сен жуатын жерің, печкаң, холодильнигің, бля. Нахуй, шкафтарың, е, мына не бергеніне мен өкініп қалдым ғой сыйлағаныма. Мынандай керемет кухнясын көріп өкініп қалдым. Сен үйді ақтарып жүрсің де. Е, достар, Тамақ ішетін жер. Көп адам болса. Иә, достар, мен өзім бірден Қане. Иә, достар, мен бірден сатып алдым да, осы Нұрхатқа бірден сыйладым. Ал өзім не істеген жоқпын. Өзім Өз бөлмемді таңдап алайын қазір. Ну, тағы зал, бля. Екінші рет бар еще. Достар, мен бірден сатып алдым да, сразу тек Нұрхатқа сыйладым. Сосын ішім пысқаннан сіздерге осы үйді көрсеткім келді. Ема, мына светтер. Мына бөлме ұнамады маған. Қайсы? Е, бірінші этажда шығар, бөлмені қарап көрсеші. Е, міне, мынау да бөлме ғой, бля. Ема, мына бөлме. Тұра сала телевизор қарайсың. Құрсын. Қайсы? М. Қайсы? Мына бөлмеде не бар? Рахат қой мына жақта кітап сөрелер. Е, бұл мына жер вообще типа мыналар кнопка, чик чик чик, пульт дейсің ғой де. Мына шетте отырасың. Мына Терезеден барлығын қарап. Мына жерге келіп тұрмайсың ба? Апарып сен столдың үстіне шығып алған ғой. Ой, мә, балкон еще, бля. Таңертең Балкон тұра ғой. сала. Таңертең тұра сала осы жерге келіп таза ауамен демаласың. Мен бірақ сенен көрінбей ғой. Е, менің ана балконнан көрінетін шығар. Е, мә, мен қамалып қалдым ғой, құсым. Сен бұл адасып жүрсің, бля. Е, достар, мен өзім де көрген жоқпын. Қайсы, мына жағында не қызық бар? Душың ба, затың? Е, осындай бөлме. Е, душың сияқты. Е, мына шетте қол жуатын жер. Иә. Мынау Кеттік, кеттік. ванна. Е, кеттік, иә, артымнан ершеш. Мә, есіктер де әдемі салынған, қарашы да. Мынау да тағы бір бөлме сияқты бірдеңе. Есікті ашудың қажеті жоқ. Бассаң, ашылады да шешті. Достар, мына бөлмеге кіріп көрейік. Тәуір, тағы екінші не зат мынау? Екінші ванның ба? Ал, Нұрхат, енді сен. Е, біз адасып кеттік. Еба, жаңағы бөлмеге қайтадан кіріп өттік қой. Иә, шынымен де, Нұрхат. А, енді үйің құтты болсын. Мен саған сыйладым. Так, е, адасып жүріп қойшы, бля. Е, бұның үшінші қабат бөлме. Өзі жоқ сияқты. Мына манағы бөлме де. Бірінші қабат Е, бөлме. мә, сен, е, мен адастырып кеттім. Е, есіктен шыға алмай қалдым. Де, есіктер қиын екен. Ле, мынау төрің ғой де. Қар ортасында кілем. Зат мынау ауыра ма кіре беріске не қойып? М. Е, бірақ әдемі екен да, кіре берісі де. Күшті. Мына жер пеш, кайф, жылынасын жатып алып. Мына жерде кітап оқисың. Осы не істеп жүрмін екен, иә? Иә, Нурик, үй ұнады ма саған? Мына жақта тағы бір бөлмелер. Нурик, ұнады ма деймін үй саған? Иә, ұнады. Достар, енді сіздерге де ұнаса, лайк басып, комментке жазып, арнаға подписка жасаңыз. Өйткені біз сіздерден видеоны аямаймыз ғой, уақытымызды құртамыз. Ал тек подписка жасау оңай. Тегін лайк пен тегін подписканы аямаңыздаршы. Аямаңдаршы, еба. Е, диванда жатып алып, тек бір подписканы баса салуға болады ғой. Қызыл кнопканы сырғу қиын ба, не саған? Біз саған, сен үшін қиналып видео түсіреміз деді, онымен баса салшы. Айдым мен. Мынаны. А? Досым, енді енді егер де лайк, енді лайк баспасаң, білмеймін сені. Білмеймін. Енді лайк баспасаң, түсінбеді. Үйде шығатын есік қайда? Достар, егер де осылайынан осы видеоға 5 лайк жинасаңыздар, мен осы Баукаға да үй салатын боламын. Яғни үй сыйлаймын оған да. Осындай. Бірақ басқаша. Бір керемет үй сыйлаймын. Досым, неге әлі лайк баспай отырсың? Бассайшы. Тегін лайк пен тегін подписканы аяма деп жаңа ғана айттым саған. Бәріне пока-пока, сау болыңдар.